Жаңа жылдан зор үміт күтетін алматылықтар үшін бұл күнді ерекше өткізудің маңызы зор. Әсіресе қала қонақтары мен жастар жағы түнгі сағат 12-де республика алаңына жиналып, көңіл көтергенді хош көреді. Бұл күні сағат кешкі 11-де әсем сазды бағдарлама басталып, еліміздің эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді. Ал түнгі сағат 12-де дәстүрлі түрде елбасының бейне құттықтауы беріліп, мерекелік бағдарлама әсем әуен аясындағы пиротехникалық шоумен жалғасады. Желтоқсанның 1 мен 5 аралығында алматылықтар жаппай демалады. Десе де бұл күндері кішкентай бүлдіршіндер үшін түрлі бағдарламалар қарастырылған. Программа рассчитана больше на детей. Демалыс уақыты балалардың каникулына сәйкес келеді. Сондықтан Қуыршақтар театрында жаңа шығыс ертегісі қойылымы қойылады. Бұл жай ғана қойылым емес, арнайы ойындар бағдарламасы деуге болады. Күніне екі рет көрсетіледі. Сондай-ақ циркте жаңа жылдық Зимус қойылымы басталады. Ондай бағдарламалар қаладағы барлық театрларда жалғасын табады. Алматыда жаңа жылды қарсы алудың алуан түрі бар. Қызықты шоуларды тамашалай отырып, концерттік бағдарламалар көргіңіз келсе, мейрамханалар мен түнгі клубтардың да есігі ашық. Әрине, бұл әжептәуір қаржыны талап етеді. Десе де, бұл жаңа жылды лайықты күтіп алуды жөн санайтындар үшін кедергі емес. Шоу-программа эти на протяжении всей ночи. Шоу-бағдарлама түні бойы жалғасады. Біздің есігіміз түнгі 10-да ашылып, таңғы 5-ке дейін ұласады. Талантты диджейлер танымал әуендерді ойнатса, танымал жүргізушілер келушілердің көңілін марқайтып, шоу-бағдарламалар жүргізеді. 31-ші желтоқсан күні жаңа жылды қарсы алу бір адамға шаққанда шамамен 20 000 теңгеге шығады. Жалпы жаңа жыл отбасылық мереке деп жатады. Бұл күнді дастархан жайып, отбасымен қарсы алудың өзі бір ғанибет. Әрине, бұл күні қазақтың жаңа жылы Наурыз деп жылы көрпеге оранып алып ұйықтайтындар да табылар. Бірақ алматылықтардың басым бөлігі жаңа келе жатқан 2014 жылды атап өту өте маңызды. Жаңа жылқы жылынан жақсылық пен молшылық, бақыт пен шаттық күтеміз дейді олар. Мы, конечно, дома будем встречать. Семьёй? Қыдырамыз, достарыма барамын. Жаңа жылдан енді жақсылықтар күтеміз. Жаңа жыл тек жақсылығымен Қазақстанымызға бәрімізге жақсылығын әкелсін дейміз. Ал синоптиктар 31-ші желтоқсан күні Алматыда жауын-шашын болмайтынын айтады, бірақ аяз сақталады. Алайда жаңа жылды ерекше ықыласпен күткен әсем Алматы үшін боранды күнде кедергі бола алмайтыны анық. Әлия Алмаутова, Ерлан Сағымбаев, Алматы телеарнасы.